саламатсыздар ма балалар менің сабағыма қош келдіңіздер бүгінгі сабақта каналыма тіркелмеген болсаңыз тіркеліп лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңыздар бүгінгі сабақ қазақ тілі бесінші сынып 21 бірінші сабақ туған күн бірінші суреттерге қарап бүгінгі тақырыптың не туралы болатынына болжам жасаңдар отбасы мүшелері және олардың туған күндері тақырыбында диалог құрыңдар яғни суретте бірінші суретте әпкесі ә, сіңлісіне сыйлық беріп жатыр оған ит қуанып бірге жабысып ойнап жатыр ал екінші суретте отбасы олар ішінде көкелеріне ағаларына сыйлық беруге әңгіме құрып отыр енді осы суреттерге қарап диалог құрайық бүгін аярудың туған күні айгүл Аяру Ай сенің туған күніңе мен сыйлық әкелдім Аяру! әпке сіз менің туған күнімді ұмытқан жоқсыз ба айгүл жоқ сіңілім қалай ұмытамын айару рахмет әпке мен сізді жақсы көремін айгүл саған да рахмет менің сіңілім болып жүргеніңе екінші суретте туған күн анасы балаларым бүгіннен бастап туған күндерімізді атап өтеміз сәкен алақай роза неге сонша қатты қуандың сәкен бүгін менің туған күнім әлия иә інішек мен сенің туған күніңді ұмытпадым ажар иә мен де ұмытпадым мен саған сыйлықтар әкелдім сәкен барлықтарыңызға рахмет екінші тапсырма мәтіндегі нақты ақпараттар бойынша сыныптастарыңа сұрақ дайындаңдар мүшел қазақтың ұлттық ұғымында жас саны мүшелден есептеледі мүшелдің алғашқысы 13 жастан бастап кейін әр мүшел сайын 12 жылдан қосып отырады сонда екі мүшел 25, 3 үш мүшел отыз жеті төрт мүшел қырық тоғыз және одан әрі осылайша есептеле береді бұрынғы кісілер жасын айтқанда бес мүшелден 2 жыл астым алпыс үш жас жеті мүшелге толдым 85 бес жас дейді мүшелдің он жылдан қайырылуының өзі адам өмірінің елеулі кезеңіне сәйкес келеді мысалы бір мүшел он үш балалық екі мүшел жиырма бес күш қуаттың толысуы үш мүшел отыз жеті жан жақты толысу төрт бес мүшел кемелдену одан әрі қарттық дәуірге сәйкес келеді халық ұғымында әр мүшел адам өміріне қауіпті жыл деп саналып мүшелі жасында жаңа киімін біреуге беріп құдайы таратады бұл жасында әр адам сақтанып жүреді Ал сауыр, ауыр сапарларға шықпайды ауа райының қолайсыз кезеңдерінде абайлап жүреді қазақтардың мұндай сақтануы негізсіз де емес өйткені адам ағзасында әр 12 жылда үлкен өзгеріс болып отырады енді осыған сұрақтар берілген бүгінгі тақырып пен мәтіннің арасында қандай байланыс бар халық неге мүшел жасты қауіпті деп есептеген тағы қандай отбасылық мерекелерді білесіңдер осы сұрақтарға жауап берейік сұрақтарға жауап беретін болсақ мүшел жас туған күнмен байланыста болады екінші адам ағзасында 12 жылда өзгеріс болады деп түсінген сондықтан да қауіпті деп ойлаған иә үшінші тілашар сүндет той бесік салу яғни бұлар отбасылық мерекелер үшінші тапсырма оқылым мәтінін негізге алып деңгейлік тапсырманы орындаңдар бірінші деңгей жұлдызнама бойынша сыныптастарыңның туған күні қай жұлдызға сәйкес келетінін жазыңдар екінші отбасы мүшелерінің жасын мүшел жаспен байланыстырып жазыңдар үлгі атамның жасы 58-де, ол 5 мүшелге жақындады да, әкемнің жасы 39-да, ол 3 мүшелден асты деген сияқты қылып жазамыз үшінші деңгей ата бауырларының не достарының туған күндеріне құттықтау хат жазыңдар жұлдызнама бойынша бірінші деңгейде ә, туған күндерді айтатын болсақ торпақ ол жиырмасыншы ә, апрельден жиырмасыншы майға дейінгі аралықтар торпақ дейді тоқты 21 бірінші март айынан он тоғызыншы апрель аяғынан тоқты дейді арыстан 23 үшінші июльден жиырма екінші август аралығын айтады шаян 21 бірінші июньнен жиырма екінші июльге шейін аралықта шаян жұлдызына ма диді. Егіздер, олар 21 майдан, 20 маусымға аралықтарда егіздер деп айтады. Ал екінші деңгейде айтатын болсақ, яғни онда інімнің жасы 13-те 1 мүшелден асты, ағамның жасы 26-да 2 мүшелден асты, әпкемнің жасы 40-та 3 мүшелден асты, анамның жасы елуде де кемілдену 4 мүшелден асты деп жазамыз бұл екінші деңгей үшінші деңгей құттықтау хат досым әсия бүгінгі сенің туған күніңмен құттықтаймын саған өмірдегі бар жақсылықты тілеймін бақытты бол ата анаң мен бауырларыңа сыйлы бол мен досың. төртінші тапсырма оқылы мәтіннен, буын үндестігі мен дыбыс үндестігіне мысал келтіріңдер ауызша түсіндіріңдер үлгі мысалы үшін айтылуда буын ерін үндестігіне сәйкес үшін болып өзгереді сіздерге түсінікті болу үшін мен жеке жеке тоқталдым ерін үндестігі яғни ерін үндестігін еске түсірейік ол дауыстылардың бастапқы буында ыңғайына қарай буындармен үйлесіп кетуі яғни ұлттық ұлттық яғни бұрынғы бұрынғы ұғым ұғым қауіпті қауіпті яғни бұл жерде ы о дыбыстары өзгеріске ұшырап айтылып тұр ал буын үндестігі дегеніміз бұл егер де түбірі жуан дауыст дыбыстардан болатын болса жалғанатын қосымшаларда жуан болады ал жіңішке болатын болса онда жалғанатын қосымша да жіңішке болады сондықтан оны буын үндестігі дейміз мысалы ұғым түбірі ында жуан болғандықтан жуан қосымша жалғанып тұр мүшел жишке дауысты дыбыстар ден жишке қосымша жалғанып тұр қайыры түбірі қайыр ы жуан дыбысты жалғанып тұр қайырлуының яғни түбірі қайыр балалық түбірі балалық деген жуан қосымша жалғанып тұр дауысты дыбыста жасында түбірі жас ы, оған жалғанатын қосымша ында жуан болып тұр кезеңдерінде түбірі кезең дерінде қосымша жиңішке өйткені кезең деген түбір сөз дауысты дыбыстан болып ағзасында түбірі ағза сында қосымша жуан жалғанып тұр себебі алдыңғы түбір жуан дауыста дыбыста өмірінің түбірі өмір жіңішке дауыста дыбыстан болып тұр інің яғни дауысты қосымша болып кемелдену жіңішке қосымша жалғанып тұр түбірі өйткені жіңішке дауысты дыбыстан болып тұр осылайша бұл жуан қосымша жалғанып тұр дыбыс үндестігі олар айтқанда яғни айтқанда айтылғанда қ дыбысы ғ дыбысына айналып тұр олай болса ілгерінді ықпал қазақтардың ә, қазақтардың айтқанда қ дыбысы ғ дыбысына айналып тұр екінші қ да кейінді ықпал бірақ мына жерде қате жазылып кет айып етпеңіздер қазақ деген сөзде екінші сөзде ғ дыбысына айналу керек жазылу керек солай келесі 5 бесінші тапсырма өзге халықтарда жыл қазақша жыл қайырудан айырмашылығы бар ма өздерің дүниеге келген жыл туралы қысқаша сипаттама жазып ықпал түрлерін кестеге түсіріңдер қазақша жыл қайыру олар тышқан, сиыр, барыс, қоян, ұлу, яғни 1900 жылдан бастап, 12 жыл, 24 жыл бұлар тышқан болса, сиыр жылы 1901, 1913, барыс 1902, 1914. Сіздер де осыған қарап өздеріңіздің жылдарыңызды білсеңіздер болады келесі жылан жылқы қой мешін тауық ит жылдары бар екен мінекей балалар осымен сабағымыз аяқталды осы жылдарға қарап өздеріңізді 12 жылды қосып көре берсеңіздер болады ә, сабағымыз аяқталды каналыма тіркелмегендер болса тіркеліп лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңыздар